қымбатты көрермен қауым, менің таңым бүгін осылай ат үстінде басталды. Бүгін біз сұхбаттасатын жан ат спорты бойынша Қазақстан құрамасының мүшесі, Қазақстан чемпионатының екі дүркін алтын иегері Шыңғыс Шалқарұлы. Қазір дайындық жасап жатыр ол кісі. Біз де барып бір жағынан дайындалайық, екінші жағынан әңгімелесейік. Бізбен бірге болыңыздар. Шыңғыс, қайырлы таң, қалыңыз қалай? Жаттығуларыңыз қалай болып жатыр? Жаттығу қазір қызу үстінде. Негізі жаттығулар нешеде басталады? Біз жарыс жақындаған кезде 7-де, 8-де бастаймыз. Бұлай, 10, 11-де. Қалыпты жағдайда асығыс жоқ дейсіз ғой. Енді қымбатты көрермен, біз бүгінгі қонағымызбен ат үстінде әңгімелескеніміз ыңғайсыздау болар. Аттан түсіп, ыңғайлы жерде сөйлесейік, жүріңіз. Құрметті көрермен, менің жанымдағы жылқының есімі Фрегата, ол ресейлік, ресейден келген біздің елімізге. Шыңғыс, енді шабандозды жеңіске жетелейтін, сайыстардан алтын әкелетін міндетті түрде осы шабандоздың мықтылығы ғой. Сіздің жылқыларыңызға тоқталғым келеді. Мәселен, бұл жылқы қайдан келген, қандай жетістіктері бар? Бұл жылқыны арнайы Еуропадан, Польшадан алдырдық. Есімі Ю Кор де Лавиль. Бұл сәйгілікпен тіл табысып, осы үстінде отырғаныма көп болған жоқ. Қанша уақыт болды? Не бәрі 6 ай деп айтсақ болады. Мен байқап тұрмын, қараңыздаршы, менің жылқым қалай, мені бірінші рет көріп тұрса да өзін ұстап тұр. Сіздің жылқыңыздың мінезі бар екен, иә? Иә, арнайы. Өйткені бұл секретін арнайы спорттық жылқылар ғой. Иә, арнайы спорттық жылқы өзінің бір орында тұрғыс кемейді, ардайым жұмыс істелініп, жұмыс көрсетіп жатқаннан кейін жұмыс жаңағы кедергілерден секіруге, шабуға үйреніп қалған. Тұра алмайды дейсіз ғой бір орында. Иә, тұра алмайды. Енді жалпы жалқысы жылқыны таңдау қаншалықты маңызды кедергілерден секіру спортында? Бұл жылқыны таңдау әсіресе таңдау жағы өте қиын болады. Аттың секірісіне қарайсың, секіріп атқан кезде ауада қалқып тұрмауы қажет деген сынды. Енді аттың бірінші біз мән беретіні аттың денсаулығына, аттың аяғы әсіресе. Иә. Барлығын ветеринарлық тексерістен өткізіп, одан кейін барып сатып аламыз. Енді сіз осы кедергілерден секіру, яғни конкур ат спортынан шеберсіз ғой. Жалпы дүниежүзі бойынша ең мықты ел қандай ел? Командалық есепте ол Швейцария. Швейцария? Ал жекелейсінде енді қазір өзіме ұнайтын сол швейцариялық шабандоз Стив Гьерда. Қазір осы жақында Еуропа чемпионы болды. Көбіне спортшының өзіндік отырыстары, өзіндік стильдері бар. Сіз секіріп бізге көрерменге көрсетіңіз енді, ақ өзі көзіме тамашаласын. 1.50-1.60-қа дейін қойып көруге әрекет қып көреміз. Аттың қазір алаңда өзінің қалай сезінетініне бірінші мән береміз. Өзінің қалай сезінетін. Шыңғыс, өнеріңізді тамашаладық, көптеген жастарға да мотивация болды деп ойлайым. Негізі мұндай спорттық жылқылар, яғни тегіде жақсы жылқылар аз ақша тұрмайды, иә? Шамамен айта аламыз ба мысалы? Шамамен есептегенде бұл спорт түрінде аттар бір-екі автокөліктің құны, иә? Біз атты толық дайын күйде алған жоқпыз. Өзіміз үйретіп, үлкен жарыстарға шығарып жатырмыз. Егер дайын атты алатын болса, орта есеппен жоқ дегенде, жай бір дайын емес аттың құнын өзі 50-60 мың евро тұрады. Міне, көре беріңіздер. Ол жылқыларды Еуропадан, шетелден алып келіп, біздің жігіттер яш, елімізде дайындайды, яғни кедергіден секіруге жарысы болсын, барлығы өз елімізде арғырай жетілет. Солай ғой? Осы уақытқа дейін жинап келген тәжірибемізбен
үйретіп, үлкен жастарда өнер көрсетіп жүр. Ат спортында жүргеніңізге қанша уақыт болды? Ең алғаш спортқа қадамымды 7 жасымда бастағанмын. 9 жасымнан бастап жарыстарға қатыстым. Былай айтқанда 9 жасымнан бастап қазіргі 25-тен 16 жыл. 16 жыл бойы аттың үстінен түскен жоқпын десеңізші. Түскен жоқпын. Болашақта да түспеңіз енді. Осының түбіне жетеміз деген ниет қой біздікі. Олимпиадаға жету деген. Негізі, иә, ең үлкен меже, иә, мысалы спортшылар, боксшылар үшін болса, олимпиада ойындары. Ал сіздердің бұл спорт түрінде ең үлкен меже қандай? Бізге де олимпиада ойыны және әлемдік деңгейде финалға жолдама алу. Чемпионат мираға қатысу. Әрбір спортшының мақсаты деп ойлаймын. Бізде неге осы спорт түрін таңдады десеңіздер, бізде Қазақстанда бұл спорт түрін бірі біліп, бірі біле бермейді. Сондықтан да мен ең алғашқылардың бірі болып олимпиадаға қатысуға ниеттеніп жүрміз. Әрине, кім қатысты да, менің қатыспасам да, және өзімнің спорттағы әріптестерімнің қайсы бірі қатыспасын. Иә. Өте қазақ елі үшін өте қуанышты жаңалық болады. Маңызды, иә. Енді алғашқы болу қай салада да, қай істе де өте қиын, артылар жүк ауыр. Сондықтан біз сәттілік тілейміз. Келесі меже, келесі мақсат ол 2024 жылдың басында өтетін Ташкенттегі, Бішкектегі сайыстар ғой, иә. Дайындық қалай болып жатыр? Ол жерге қай жылқымен барасыз? Осы Корде Лавил сайгүлік пен дайындалып жатырық. Биыл жаман өнер көрсетпедік, өте жақсы өнер көрсеттік. Биылда да Ташкент, Бішкек сынды жарыстарға қатыстық. Жеңіп те үлгердік, Ташкентте де, Бішкекте де жеңіп алдық. Тамаша. Уақытта жарыс өте қиын болды. Сондай қиындықтармен, енді қандай жарыс болсын, ол оңайға соқпайды. Сол жеңісті жолды қайталаймыз деген ойдамыз. Спорттық арнайы сайыстарға қатысатын, жоғары деңгейдегі сайыстарға қатысатын жылқылар қалай демалады? Арнайы жарыс біткеннен кейін бір кішкене үзіліс беріп қойған дұрыс болады. Мысалға, бірден тоқтатпаймыз, жұмысын жеңілдетіп. Егер біз оны тоқтатпай секірте берсек, бұл енді жануар ғой, адам емес, біз енді өз-өзіміз психологиялық тұрғыда да дайындасақ. Темір емес, иә. Бұларға демалыста қажет, кішкене секіре берген кейін мазасы қашып кетеді дегендей. Сәл алдап секірту керек дегендей. Түсінікті, яғни тыныштық күйде жылқылар демалады. Иә. Тамаша. Біздің жарыстарда басым көпшілігі спортшылар қай елдің жылқыларын, аттарын таңдайды? Біздікі неміс жылқыларын. Неміс жылқыларын. Галштин, Гановер дейді. Сол секілді. Бізде басым көпшілігі конкурс спорт түріне осы жылқылар жақсы, арнайы. Менің білуімше, сіз секретін, кедергілерден секретін жылқы да сол немістің чемпионының баласы, иә? Солай ғой? Иә, тұқымынан сол. Сол тұқымдан, иә? Оның қандай жеңістері бар еді? Ол қаншалықты маңызды? Сондай, мысалы, біз енді бұл спортта жүрмегесін білмейміз ғой, бірақ арғы тегі кім екені жазылып жатады. Бұл өте маңызды болып тұр ғой, иә? Әрине, бұл атасы, анасы секіргеннен кейін дайындаған кезде еңбегіміз босқа кетпес үшін қанына да мән береміз. Себебі аталары секіргеннен кейін Европада көп байқаймыз, мысалы кез келген жылқыны алып секіруге, асыл тұқымды жылқыны алып секіруге үйретуге болмай ма сонда? Әрине, жылқылардың өзінің тұлғалығы, өзінің икемділігі, таланттары болады өзінің. Оларды бірден байқап қоямыз, жаңағы секірістері, аяқ алыстары өздерінің бөлек болады, жеңілденіп, секірген кезде өзі сондай ләззат алады, былай айтқанда секіріп жатып. Бірақ көбіне тұқымына қарайсыздар, иә? Тұқымына қараймыз, әрине. Шыңғыс, сіздің біршама жетістіктеріңізді, жалпы жылқы таңдауда сауатымыз артып қалды деуге болады. Біздің көрермендердің арасынан, егер де осы конкурс спортмен айналысқысы келетін жастар болса, бүлдіршіндер болса, неше жасынан бастап келу керек? Қандай кеңес бересіз ата-аналарға? Мен өзім 9 жасымнан бастасам, әрине, 8-9 жас ол ең... Ыңғайлы уақыт па? Ыңғайлы уақыт деп ойлаймын. Негізі бізде конкурс спорт түрінде ол ерте болып есептелінеді. Мен өзім бәйге спорт түрімен айналыстым. Конкурда 10-11 жас деп. Дұрыс болып есептелем. Үлкен спортта міндетті түрде сәтсіздіктер де болады. Сіздің осы жылқыдан құлаған кезіңіз, немесе бір соққа алған кездеріңіз болды ма? Сәтсіз уақыттар?
Әрине, ол сіз қай спортта болсын, әрбір спортшының басынан өтеді. Ол сіз белестерді бағындыру мүмкін емес. Қымбатты көрермен, сіздерге де ат спортымен айналысуға кеңес береміз, себебі бұл біздің қанымызда бар, ұлттық спортымыздың бір түрі, денсаулыққа да пайдалы. Сондықтан ол қыздарыңызды да дәріптеуге шақырамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар, алды жаттығымыз жалғастырайық. Шыңғыс жүріңіз.